Оқыс оқиғалар Астрахань Атбасар Бұланды аудандарында орын алған Макинск қаласында қазанның 19 күні жекеменшік үйде пеш шығып, көмірдің жанып бітуін күтпей жалын қақпағын жауып тастаған. Бөлінген улы газдан 21 жасар әйел адам мен 5-ші сынып оқушысы уланып көз жұмды. Жалпы облыс аумағында өткен 9 айда 695 өрт оқиғасы тіркеліп, 13 адам тілсіз жаудың құрбаны болған. 3 адам түрлі жарақаттар алса, тағы 3 адам улы газдан зардап шеккен. Өрт оқиғаларынан келген материалдық шығын 157 миллион теңгеден асады. Месячник пожарной безопасности начался с 15 августа. Мы его начали с 15 августа. Жекеменшік үйлердегі өрт қауіпсіздігінің алдын алуға байланысты түсіндіру оқыс оқиғаларды болдырмау мақсатында облыс аумағында 15 тамыз бен 15 қазан аралығында арнайы айлық өтті. Жекеменшік үй тұрғындарының жылу беру маусымына ерте дайындалуының, яғни пештердің мұржаларын тазалауын ескерту. Мамандар 32 мыңнан аса жекеменшік үйге барып 65 мыңдай тұрғынмен кездесті. Арнайы нұсқаулықтарды берілді. Құтқарушылар сондай-ақ күзгі мұз қату кезінде өзен көлдерде абай болуды еске салады. Әсіресе күзгі мұз қату кезінде балалардың өзенге баруына тыйым салу керек дейді төтенше жағдайлар қызметінің мамандары. Мақпалай Бабина, Дархан Мұжбаев, Көкше, ақпарат.